Өзге ақпарат. Қарағанды облысында жарты килограммнан астам героин және қару тәркіленді. Есірткі заттарының алдын алу мақсатында жүргізілген арнайы операция кезінде 32 мен 51 жас аралығындағы Жезғазған мен Сәтбаев қаласының 4 тұрғыны ұсталған. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Полиция қызметкерлерімен 32 жастағы Сәтбаев қаласы тұрғының үйіне жүргізілген тінту жұмыстары барысында 128 полимерлік пакетке оралған ақшыл сұр түсті заттар тәркіленген. Сондай-ақ басқа күдіктілерден жалпы салмағы 70 граммға жуық есірткі заты мен медициналық препараттар алынған. Сараптама қорытындысына сәйкес жалпы алынған заттардың салмағы 600 граммнан асатын героин есірткісі болып табылады. Сондай-ақ ұсталған азаматтардан тапанша қаруы тәркіленді. Аталған фактілер бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297 бабы 3-ші тармағына сәйкес және де 287 бабы 3-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс тіркелді. Ұсталған барлық азаматтар уақытша ұстау изоляторына қамалып тергеу амалдары жүргізілуде.